21-ші ғасырдағы ең күрделі проблемалардың бірі экология. Қазіргі уақытта әлем экологиядан зардап шегіп отыр. Табиғаттың, қоршаған ортаның экожүйенің тазалығы, өзіміз өмір сүріп жатқан жер ананың денсаулығы, оны аялау, экологияны сақтау әрбір адамның міндеті. Бұл бағыттағы жұмысты ілгерілету үшін елімізде 2021 жылдан бастап «Жасыл Қазақстан» ұлттық жобасы іске асырыла бастады. 2021-2025 жылдарға арналған ұлттық жобаның басты мақсаты – Қазақстанның экологиялық мәселелерін шешу. Мемлекет басшысының тапсырмасымен үкімет жаңа стандарттарға жүгініп, тиісті заңнаманы қабылдады. Тағы бір өзекті мәселе – экология саласы. Бұл халықтың тұрмыс сапасына ықпал ететін өте маңызды сала. Бірақ біздегі ахуал ойдағыдай деп айтуға болмайды. Сауалнама кезінде азаматтарымыздың 48% ғана экологиялық жағдайға көңіліміз толады деп жауап берген. Осыған орай, жаңа экологиялық кодекс қабылданды. Бұл жұртшылықтың талап-тілегін ескеріп дайындалған жүйелі әрі кешенді құжат. Сондай-ақ, кодекс озық халықаралық стандарттарға сай келеді. Ұлттық жоба 4 бағыт, 11 міндет, 19 көрсеткіш, 48 іс-шараны қамтиды. 2021 жылы аталған жобаны жүзеге асыруға бюджеттен 89,3 миллиард теңге қарастырылса, өткен жылы «Жасыл Қазақстан» ұлттық жобасының іс-шараларын іске асыруға шамамен 161 миллиард теңге бөлінген. Ұлттық жоба аясында жасалып жатқан жұмыстардың бір парасы ретінде атмосфералық ауа сапасын жақсарту шаралары туралы айтуға болады. Мәселен, соңғы 5 жылдың ішінде 10 ірі қалада 16 ірі кәсіпорындағы қалдықтарды 20%-ға қысқарту міндеті күн тәртібіне қойылды. 2021 жылы жаңа экологиялық кодекс қабылданды. Осы кодекс аясында бірінші санаттағы ірі кәсіпорындардың топ 50 тізімін жасадық. Оның 80% экологияға зиян тигізеді. 2025 жылдан бастап еліміздегі ірі кәсіпорындар кезең-кезеңмен жасыл технологияларға көше бастайды. Әрине, технологиялық жаңғырту жұмыстары бірақ күнде іске аса қоймайды. Бұл күрделі жұмыс. Дегенмен кейбір кәсіпорындар осы бағыттағы жұмысты жандандырып, жаңа құрал-жабдықтар сатып алып, көшуге жоспар жасап жатыр. Таза Қазақстан – ұлттық жобадағы бірінші бағыт. Оны іске асырудың үш негізгі міндеті белгіленген. Бірінші – атмосфералық ауа сапасын жақсарту. Екінші – қалдықтарды тұрақты басқару. Үшінші – еліміздегі су нысандарының экожүйелерін сақтау. 2021 жылы 16 кәсіпорын атмосфералық ауаға 655 мың тонна қалдық зат шығарыпты. Ал өткен жылы 6 айдың өзінде кәсіпорындар шығарған қалдық заттар 293 мың тоннаға жеткен. Қазақстан Республикасының экология және табиғи ресурстар министрлігі экологиялық мониторинг жүргізіп, нәтижесінде еліміздің 8 қаласында атмосфералық ауаның ластануы жоғары деңгейге көтерілгенін анықтаған. Олар Астана, Алматы, Қарағанды, Теміртау, Атырау, Ақтөбе, Балқаш және Өскемен қалалары. Аталған қалалардағы экологиялық ахуалды нашарлататын негізгі жылу электр станциялары, мәселен, Алматыдағы көк түтін мен зиянды қалдықтардың 97%-ын жылу электр станциялары шығарады. Сол себепті де ведомство мұндай энергетикалық нысандарды қайта жаңғыртудан өткізіп, газбен жылытуға көшіруді жоспарлап отыр. Экологиялық қауіпсіздікті нығайтуға арналған тиімді бағдарламаларды жүзеге асырған жағдайда кәсіпорындар өндірістік қалдық үшін алынатын төлемнен босатылады. Үкімет және қоғам осы жұмыстың уақытылы және сапалы атқарылуын қатаң бақылауда ұстауға тиіс. Талаптарды қатаңдатпасақ, енгізген жаңашылдықтан өзгеріс те пайда да болмайды. Сондықтан жаңа экологиялық кодексте тиісті нормалар қамтылды. Мәселен, экологиялық заңнама жиі бұзылған жағдайда кәсіпорынға айыппұлдан бөлек жұмысын тоқтату жөніндегі нұсқау берілуі мүмкін. Яғни, қандай кәсіпорын болса да жұмысын тоқтатады. Ауаға тарайтын нормадан тыс шығарындылар, эмиссиялар мен зиянды қалдықтар мемлекеттің экологиялық саясатына қайшы келеді. Қазақстан 2060 жылға дейін көміртегі бейтараптығына қол жеткізуді, сондай-ақ 2030 жылға дейін жаңартылған энергия көздерінің үлесін 4%-дан 15%-ға дейін арттыруды көздеп отыр. Бұл экологияны жақсарта түсетіні анық. Ауаға жанып жатқан газды тарату арқылы қоршаған ортаны 3,6%-ға азайтып, экологияны жақсартуға болады. Ең үздік қолжетімді техникаға көшу реформасы шеңберінде өнеркәсіптің негізгі салалары бойынша 91 кәсіпорында кешенді технологиялық аудит аяқталды. Топ 50 ірі кәсіпорындар үшін 2 жыл ішінде 12 ең үздік қолжетімді технологиялар анықтамалығы әзірленді. Осы жылдың соңына дейін тағы 4 анықтамалық әзірленбек.
Қазақстанда көміртегі бейтараптығына қол жеткізу жөніндегі стратегия аясында инвестицияға басымдық беріледі. Бұл мақсатқа жету үшін 600 миллиард долларға жет. Мен ойымша елде оң өзгерістер бар. Бұл жаңартылатын энергия көздері адам капиталын дамыту мәселелерімен тығыз байланысты. Қазақстан жасыл экономикаға көшу мен декарбонизация жөнінде көбірек ойлануы қажет. Сондай-ақ өнімнің құны жоғалмайтын, жоғары болатын секторлар үшін ұзақ мерзімді стратегия қабылдануы тиіс. Бүгінде елімізде жиынтық қуаты шамамен 2300 мегаватт болатын 140-тан астам жаңартылатын энергия көздерінің нысандары жұмыс істейді. Оның электр энергиясын өндірудегі жалпы үлесі 3,7%. Аталған сала секторына тартылған инвестициялардың жалпы көлемі 1 триллион теңгеден асады. 3 жыл ішінде жиынтық қуаты 850 мегаватттан асатын 48 жаңартылатын энергия көздерінің нысандарын қосымша енгізу жоспарланып отыр. Қазіргі уақытта Қазақстандағы станциялардың қуаты 16200 мегаватты құрайды. 2035 жылға қарай шамамен 17 гигаватт жаңа базалық, икемді және жаңартылатын энергияға арналған нысандар салынуы қажет. Елімізде таза ауаны ең көп ластаушы көмір электр станциялары болып отыр. Бұл Қазақстандағы генерацияның 70%. Қазір жұмыс істеп тұрған жылу электр орталықтарына орташа есеппен 30-40 жыл болған. Яғни олардың ресурсы толық алынып бітті. Енді барлығын алмастыру жайын ойластыру керек. Қазір энергетика министрлігі 2035 жылға дейінгі энергия балансын бекітті. Ведомствоның жоспарынша алдағы 10-12 жыл ішінде көмірмен жұмыс істеп тұрған станциялардың 30% энергия балансынан шығарылуы тиіс. Олардың орнына жасыл энергия көздері келеді. Яғни 2035 жылға дейін энергия баланста оның үлесі 6,5 гигаватт болуы керек. Ал газ болса 30%-ке жетуі тиіс. Қазақстанда жел, күн энергиясы, биоотын, электр, жылу, су энергетикасының қоры қанша жинақталса да, аймақтарды толық қамтуға жеткіліксіз. Баламалы энергияны жеткілікті дәрежеде өндіріп, тиімді пайдалана білсек, арзан электр энергиясының қоры пайда болады. Дәл осы энергетика еліміздің экожүйесін сақтауға көмектеседі. Экологияға залалсыз баламалы энергия көзін пайдалану тек бір ел, бір өңір үшін ғана емес, тұтас адамзат үшін басты тақырыпқа айналды. Сондықтан Қазақстанның әр аймағында арнайы орталықтар мен станциялар салынып жатыр. Бұл Жаңақорғанда салынған күн электр станциясы. Жобалық құны 3,8 миллиард теңге. Мына артымызда тұрған үлкен былайша айтқанда кәсіпорын жауапкершілігі шектеулі серіктестік күніне 10 мегаватт беретін күн сәулесінен электр энергиясын беретін кәсіпорын. Бұл жасыл экономика бағдарламасы аясында соғылған. Күн мен жел, су энергиясын пайдалану жағынан Алматы облысы көш басында. Қазір өңірде 20 шақты станция бар. Соның бірі Қапшағай қаласының іргесінен салынған күн электр станциясы. Қуаттылығы 100 мегаватт. Станциямызда 36 инверторлық станция бар. Және 300 мыңдай күн электр панельдері бар. Күнделікті жұмысымызда біз басқару орталығында станцияның параметрлерін, қанша ток өндіріп жатқандарын бақылап отырамыз. Тиімділігі жағынан келетін болсақ, күн электр панельдері ауаға зиянды заттарды бөлмейді. Және басқа электр станцияларының ортаға зиянды заттарды азайтуға көмектеседі. Жалпы осы энергия көздері мемлекеттің тұрақты дамуының негізі. Экожүйенің биоалуан түрлілігіне ең бастысы халықтың денсаулығы мен өмір сүру сапасына тікелей әсер етеді. Сондықтан елімізде қоршаған ортаны қорғау, табиғатты тиімді пайдалану, экологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету басты мәселелердің бірі. Әлем бойынша 2060 жылға дейін көміртегі бейтараптығына қол жеткізуді айтпас бұрын еліміздегі жасыл экономика саясатына басымдық беру қажет деп санаймын. Себебі көміртегі бейтараптығына қол жеткізу жөніндегі құжатта тек парниктік газ туралы айтылады. Еліміздегі жасыл экономика саясаты дәл осы жаһандық құжаттан әлдеқайда ауқымды. Онда экологиялық мәселелерді нақты қалай және қашан шешуге болатыны жөнінде баяндалады. Жақсы білесіздер, ол 8 бағыттан тұрады. Ал артықшылығы қандай десеңіз, бізде стратегиялық жоспарлау бар. Тікелей индикаторлар бойынша сараптама жасалып жұмыс жүргізіледі. Біздің әлем елдерінен қазіргі сәттегі артықшылығымыз осы. Қоршаған ортаны қорғау заңының негізгі принциптері ретінде адамның өмірі мен денсаулығын қорғау, еңбегі мен демалысы үшін қоршаған ортаның қолайлы болуын сақтау және қалпына келтіру жайы айтылады.
экологиялық кодекс талаптары қаншалықты пәрменді екені кей жағдайларда көңілгі күмән ұялатады. Өйткені ауа мен суды ластап отырған өндірістік қалдықтар мәселесі әлі де кескестеп алдымызды орағытып жүр. Оның үстіне су кодексіне қатысты трансшекаралық аймақтардағы мәселе ушығып тұр. Нью-Йоркте су мәселелеріне арналған жаһандық конференция өткен кезде Қытайдың су ресурстары жөніндегі министрмен кездесіп, экологиялық ахуал, су бөлу мәселелеріне қатысты пікір алмастық. Бұдан бөлек бізбен шекаралас мемлекеттердің ведомство басшыларымен жүздесіп, су экожүйесін сақтау әрі қорғау туралы бірқатар келісімдер жүргіздік. Біздің басты проблемамыз судың жетіспеушілігі, ал оны тиімді шешу тек өзімізге байланысты. Біз су қорының қанша және қайда жұмсалып жатқаны туралы білуіміз қажет. Себебі судың да сұрауы бар. Бұл мәселені реттеудің бірден бір тетігі саланы цифрландыру, яғни есебін жүргізу. Еліміздегі орташа көп жылдық өзен ресурстары жылына 102,3 текше шақырымды құрайды. Оның жылына 54,5 текше шақырымы жергілікті ағын, ал жылына 47,8 текше шақырымы Орталық Азия мемлекеттерінен, Ресей Федерациясынан және Қытай Халық Республикасынан келеді. Осы бағытта көршілес елдермен жұмыс жүйелі негізде жүргізіліп келеді. Мемлекет басшысының тапсырмаларын орындау үшін жаңа су кодексі бойынша жұмыс жалғасуда. Жаңа су кодексі аясында іске асырылуы тиіс нақты бағыттар бар. Яғни бұл құжат бойынша не істелінуі керек? Бірінші, суды тиімді басқару принципіне көшу қажет. Елімізде арнайы бассейндер бар. Соларға басымдық беріледі. Бассейндер еліміздегі стратегиялық маңызды салаларды сумен қамтамасыз етеді. Екіншіден, суды үнемдеу мен тиімді пайдалану тетіктеріне назар аударылады. Мәселен, еліміздегі ірі кәсіпорындардың суды пайдалану көрсеткіштері бұған дейін де бақылауда болған жоқ. Алдағы уақытта ол жіті тексеріліп отырады. Өйткені еліміздегі судың 30% үлесі ірі кәсіпорындарға жұмсалады. Еліміздегі су айдындарындағы экологиялық ахуалды оңалтуға арналған кәріз тазарту кешендері құрылып жатыр. Мәселен, 2021 жылы Атырау қаласының солтүстігінде жобалық қуаттылығы 70 000 текше метр су болатын станция жұмысын бастады. Қаланың солтүстігіндегі аудандарда кәріз суларын тазалап, техникалық су ретінде қолдануға болатын деңгейге жеткізеді. Бұдан бөлек, Атырауда халық жылдар бойы иесіне шағымданып келген сасықсай алаңы жабылды. Ең алдыменен қаладан жиналған судың барлығы негізгі ГКНС деген бар. Соған жиналады тағы, содан ол жерде кәріз суы жиналып, осы қосқа жеткізіледі насостар арқылы. Осында жеткізілген кәріз сулары біріншіден бұл жаңағы механикалық тазалау жүйесі арқылы өтеді. Одан кейінгі келесі екінші этап ол биологиялық тазалау жүйесіне келеді тағы. Биологиялық тазалау жүйесінде биологиялық жолменен ол бактериялар арқылы тазаланып, келесі уже бактерияларменен жаңағы таза су екі жаққа бөлініп, осы жерден уже таза су ультрафиолет арқылы өткізіліп, дезинфицировать етіліп, насостар арқылы мына жақтағы біздегі полиэспарениеге жеткізіліп тұрылады. Ұлттық жобадағы таза Қазақстан бағыты бойынша аралды құтқару мәселесі де үкімет назарынан тыс қалмайды. Шынтуайтына келсек, аралды құтқару Қазақстан үшін болашақтағы ұзақ уақыт бойы жүргізілетін жұмыстың бірі. Қазір Жасыл Қазақстан ұлттық жобасы аясында аралды сақтау үшін теңіздің солтүстік бөлігін дамыту және қалпына келтіру жобасы әзірленіп, техникалық-экономикалық негіздемесі жасалып жатыр. Себебі бір түйір топырақты сақтау, бір тамшы суды тазарту, бір жұтым ауаны ыстан арашалау Жасыл Қазақстан ұлттық жобасының негізгі мақсаты. Бүгінде Арал теңізінің құрғаған түбіне сексеуіл отырғызылып жатыр. Өткен жылы теңіздің бұрынғы орнына 250 000 гектар жерге фитомелиоративтік жұмыстар жүргізілді. Жалпы ел аймақтарындағы орман алқаптарын ұлғайту, шөл және шөлейтті жерлерде көгалдандыру жұмыстарын жүргізу мемлекет басшысының тікелей тапсырмасы. Орман қоры жерлерін көгалдандыру мақсатында өткен жылы 166 000 гектар алқапқа 239 миллион ағаш отырғызылған. Биыл 188 000 гектар алқапқа 409 миллион ағаш отырғызу жоспарланған. Сонымен қатар, менің тапсырмаммен 2 миллиард түп ағаш отырғызылады. Бұл азаматтарымыздың тарапынан кең қолдау тапқан бастама болды. Жалпы, бұл мәселеге немқұрайлы қарауға болмайды. Қоршаған ортаға ешқандай оң әсері жоқ. Қаражатты құр игеруді көздейтін жасанды шараларға жол бермеуіміз қажет. Сондықтан ағаш отырғызуға лайықты орындарды анықтау үшін қауымдармен және жұртшылықпен бірлесіп кәсіби талдау жүргізген жөн.
Орман алқаптарынан бөлек облыс орталықтары мен мегаполистерді көгалдандыру бойынша елімізде жыл сайын арнайы экологиялық акциялар мен сенбіліктер өткізіліп тұрады. Мәселен, биыл сәуір айында тұтас республика бойынша жалпы сенбілік ұйымдастырылды. Елордадағы акцияға президент қатысып, желілік саябақта ағаш отырғызды. Мемлекет басшысы сенбілік барысында волонтерлермен және студенттермен әңгімелесті. Сонымен қатар президентке елорданы көгалдандыру және абаттандыру жоспары таныстырылды. Астана қаласының әкімі Жеңіс Қасымбектің айтуынша, биыл қала аумағында 1 миллионнан астам жасыл желек, атап айтқанда түрлі ағаш көшеттері мен көп жылдық гүлдер отырғызылады. Сондай-ақ, Есіл өзені бойындағы рекреация аймақтарына және саябақтарға жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Мемлекет басшысы қала тұрғындарының демалысына қолайлы жағдай жасау маңызды екенін атап өтіп, елорданы абаттандыру ісіне баса назар аударатынын айтты. Қазақстан біздің үйіміз, үйімізді таза ұстауымыз керек. Ағаштарды отырғызуымыз керек, көшелерімізді тазалауымыз керек. Сондықтан бәріміз бір ұлт болып Қазақстан үшін қызмет етеміз. Жануарлар дүниесін дамыту және қорғау да ұлттық жобадағы басым бағыттардың бірі. Әсіресе қызыл кітапқа енгізілген жануарлар ерекше қорғауды қажет етеді. Бүгінде еліміз бойынша сирек жануарлар мен ақбөкендер саны көбейіп келеді. Мәселен, биылғы жыл басындағы санақ бойынша ақбөкендердің саны 1,3 миллионнан астам басқа жеткен. Ал киік санын басқару мақсатында биылғы жылы елімізде кешенді ғылыми зерттеу басталды. Оралдағы популяция 1,3 миллион, бетбақталадағы киіктер популяциясы 700 мың басқа жетер жетпес. Бізде үстірт популяциясында тұрақсыздық бар, 40 мың бас шамасында. Қанша жыл бойы киіктер санын көбейтуге күшім салды. Қазір саны ұлғайғандықтан оны басқару бойынша үкіметпен арнайы бағдарлама әзірлейміз. Ол үшін халықаралық сарапшыларды шақырып пікір алмастық. Қандай жағдай болса да бұл жануарлар экожүйенің бір бөлігі. Экологиялық ахуалды оңалтамыз десек, оларды рекреациялық аймақтарда басқарып популяциясын сақтап қаламыз деп сенемін. Өзен көлдердегі балық қорын қалыптастыруда су экожүйесін сақтаудағы маңызды міндет. Өткен жылы елімізде 3,7 миллиард теңге сомасына 11 жоба іске асырылған. Нәтижесінде 17 мың тонна балық өсірілген. Мәселен, бір ғана Атырауда 2 бекіре зауыты бар. Соның бірі жылына 100 мың жас шабақты даярлап жайыққа жібереді. Қазір мұнда орыс бекіресі, сібір бекіресі мен сүйрік балықтары бар. Сұйықталған суда балық өсіру технологиясын енгіздік. Мысалы, күні бүгінгі мына біздің бассейндеріміздің әрқайсысында 2,5-3 тоннаға дейін балықтарды біз өсіреміз. Шығып жатқан өнімдердің бәрі осы ішкі нарықта сатылады. Ең сұранысқа ие бізде күні бүгінге қазір сүйрік балығының уылдырықтары бізде Қазақстанда өте көп сұранысқа ие. Сонымен қатар Каспий итбалықтарының популяциясын сақтау маңызды мәселелердің бірі болып табылады. Президенттің тапсырмасы аясында Каспий теңізінде мемлекеттік табиғи резерват құру жұмыстары жүргізілуде. Бүгінгі таңда жаратылыстану ғылыми негіздемесі әзірленуде. Каспий итбалықтарының қырылуы бірнеше экологиялық фактормен байланысты. Каспий теңізі бұл шамамен 1 миллион жыл бұрын дүниежүзілік мұхиттан оқшауланған ерекше су қоймасы. Осы уақыт аралығында Каспий итбалығы бейімделіп, теңізде жақсы өмір сүрді. Бірақ өндірістік процестер, теңізде және оның бассейнінде пайда болатын өзгерістер қазіргі уақытта қатты ластануына әкелді. Ластану итбалықтардың баяу қырылуына әкелетін қауіпті фактор. Неге? Себебі түрлі токсиндердің итбалық ағзасына ену арқылы репродуктивті функциясы төмендейді. Ал иммунитет нашарлағандықтан бойында әр түрлі аурулар пайда болады. Бұл әрине Каспий итбалықтарын сақтап қалуда үлкен қауіп тудыруда. Елімізде экологиялық жағдайдың мәз емес екені айдан анық. Жан жануарлар мен өсімдіктер дүниесіне қатысты заң талаптары мен нормалар толық жетіле қойған жоқ. Мемлекет басшысы саланы ілгерілету мақсатында бірнеше бағыт бойынша тиісті жұмыстар қолға алынуы қажет екенін айтады. Қоғамдық бақылау құралы ретінде интерактивті карта дайындау қажет. Сол арқылы экология саласында атқарылып жатқан жұмыстардың барысы мен тиімділігін қадағалауға болады. Әсіресе қоршаған ортаны қорғау ісіне қажетті барлық көрсеткіштері цифрландыру маңызды міндеттердің бірі. Цифрландырудан бөлек экология бойынша қаржы мен инвестиция тарту да маңызды. Бұл бағытта 10 шақты жылдан бері түрлі жобалар іске асырылып келеді. Астана халықаралық қаржы орталығы 2016 жылдан жасыл қаржы нарығы мен тұрақты даму бағыты бойынша жұмыс бастаған болатын. Мәселен, жасыл қаржы орталығы арнайы нарық қалыптастырып, бүгінде оның құны 500 миллион долларды құрайды.
Бұл өз кезегінде жасыл қаржы нарығында облигацияларды сатуға ықпал етеді. Ол экономикаға ғана емес, елдің тұрақты дамуына әсер ететіні сөзсіз. Нарықта жаңа өнімдеріміз пайда болды. Бұл жасыл скаутинг деп аталады. Жасыл технологияларды қолдайтын көміртегі бейтараптығын қамтамасыз етуге ниетті компанияларға арналған. Мамандардың айтуынша, табиғаттың тепе-теңдігін бұзбай сақтасақ, экологиялық жағдайды қалыпта ұстап тұруға мүмкіндік болады. Бұл дегеніміз ауаның ластанбауы, судың тазалығы, қоршаған ортаның өмір сүруге қолайлы болуы, ұлттық жобаның мән-маңызы, қажеттілігі де сонда болса керек.